ерекшеленіп, қазақи киім киіп келуіңіздің себебі неде? Себебі мен бір линейканы ұстанып жатырмын да. Бірінші көріністе мен современный қазақ қызының түрін көрсеткім келді. Кешегі көріністер, коронавирусқа банағы мені еске түсіріп, сол жаман жылдарды сондай киім тігіп шыққан болғанмын. Жалпы мен осы сайыс бітпегенше қазақша киіммен жүргім келеді. Өйткені бұл көрініс, мысалы күшті бір мейрам ғой біз үшін. Неге осы уақытты қолданып қазақша киім кимеске деген оймен. Одан кейін қазақтың қызы қандай болуы мүмкін деген сияқты көрсеткім келіп жатыр да. Қазақша киім әртүрлі болуы мүмкін. Сұрақ жауапқа дайындық қой. Түнімен дайындалдым, шыны керек, қобалжу бар, бірақ алып шығатын ойдам, өзіме сенімдімін. Қазақ ханы қай жылы құрылды? 1464-1466. Мүмкін 65? Жаңа анау неге қиын болды айтты ма? ғой? Жоқ, оңай. Мейіздерді ана жерге шыққан кезде датова дірілдеп тұрмын ғой менше. Не күніге шығып жүрген сахна бар? Білмеймін, ол сахна деген кәдімгі отырғанда таныстық жайлы айтқанға ыңғайлы, бірақ осындай сұрақтар келген кезде мен біліп тұрғанымды ұмытып тұрмын. Ішімнен біліп тұрмын, арқар мүйіз, гүл, жапырақ, любой заттан ою жасауға болатын. Бірақ қате айтып қалсамшы деген нәрсемде бірдемесі ұстап тұр да мен. Мен Гүлназ үшін өте қатты қуаныштымын. 30 ұпай алдым. Мен сендім Гүлназға. Бәрі сенді маған Бағдәулет ұрсып жүр ғой. Қатты қуаныштымын Гүлназ үшін. Рахмет. Басқа кім үшін қуаныштысың? Енді Гүлназ ғана 30 ұпай алған, қалғандар оны Басқасы пайдалана мүмкін ғой, алады. мысалы. Ал? Дико белсенді қатысып Соңына отырмыз. дейін барып көрейік. Негізі ана жерде отырған кезде, мысалы отырған кезде бәріміз біліп отырдық қой. Отырған кезде орында бәрін біліп отырасың. Ал ортаға шыққан кезде білген дүниеңнің бәрі есіңе шығып кетеді. Автоматически шығып кетеді. Мысалы бүгін дайындалғанда енді білетін нелерім келсе екен деп тіледім әрине. Бірақ ана орындықта отырдық қой, сол кезде уже миыңда. Дико барлық сұрақтарға белсене қатысып, белсене жауап беріп жатсын. Ол халық алдында ашық өзін ма әлде қалай? Ойла, білгеніңді айтасың ғой енді. Мына жақта қазір маған, может, мен білмейтін сұрақтар шығып қалады, может, білетін сұрақтар білетін болса, верно жауап бере аламын. Кеше дайындалдың, бүкіл сұрақ жауапқа? Дәстүрлер туралы примерно қарап шықтым, және де көп нәрсеге дайындалған жоқпын негізі. Примерно есімде қалды-ау дегенде айтылып жатыр да. Калина, ойын бар ма қазір қандай сұрақтар келеді деген? Иә, ойым бар. Қаншалық дайындалдың? Сұрақ жауап, салт дәстүр, тарих дегенде. Кеше енді бір шолып өттім, бірақ осы уақытқа дейін біліп жүретін нәрселеріміз ғой. Бірақ именно осы жерге эфирге келіп жаңағыдай тосыннан сұрақ қойған кезде мүмкін жауаптарын ұмытып есіме түспей қалуы мүмкін ғой. Енді Макизей Ой, неге дұрыс жауап беріп тұрып, ойыннан айнып қалдың? Мен өмірде андай адаммын да. Жаныма отыра беріңіз келіңіз. Нәте бар айтып? Өмірде андай адаммын, өзімдікі дұрыс екенін іштей сезіп тұрамын да, интуициям да, ішім айтып жатыр бағана. Ахмет Байтұрсынов, Ахмет Байтұрсынов. Еще бірінші шыққан сөз сол ғой, Ахмет Байтұрсынов қой. Бірақ жаңбырдан түріне қараймын да, жаңбырда ұрай алсаң шығар дегеннен кейін уже бітті, менде сомнение да. Өмірде де осы қателіктерім көп. Өмірде де көп қой аяқтан шалатын адамдар. Негізі көп қателесетінім де осы адамдардың айтқан сөздерінен кейін өзіме күмәнданып қалатыным. Сәл уверенность арттыру керек екен, осыдан кейін сабақ алған. Ойлаймын, бұның бәрі жай ғана сылтау деп. Бұл жерде өте оңай сұрақтар келіп жатыр. Әшейінде бір ұрысқан кезде сақ етіп тұрып, осындай қарапайым сұрақтарға келген кезде сен ертең ортаға болмайтын деп айтпай ақ қойын, бірақ қарапайым сұрақ қой. жаңа Ахмет атамыздың жазуын негізі әлемге дейін қарап шығады. Ақерке, бүгінгі жауаптарыңа кейін сай болмай қалды ма? Неге сай болды ғой? Құрсақ деген сөзді мен дұрыс негізі айтқанмын, гендер пати деп айттым ғой. Бірақ шыны керек мен заманауи түрде. Иә, заманауи, өйткені бұл ұмытылып бара жатқан салт дәстүр. Қазіргі таңда ешкім құрсақ той жасамайды, бірақ біздің құрсақ тойымыз ол гендер пати ғой негізі қазіргі. Негізі дұрыс айттым мен. Бұл сұрақтарды күтпедің негізі. Басқа сұрақтарға дайындалып Мен дайындалдым, бірақ дәл осы сұрақтарға мен дайындалған жоқпын. Бұл сұрақтар жаттаған жоқпын. Жалпы қатты қиын сұрақтар болған жоқ, оңай сұрақ түсті деп ойлаймын. Ереке, не айтасыз? Қыздардың жауаптарына. Ешқайсысы дайын емес, қолынан бай. Жаңа айтып кеттім ғой, олар қалай келін болады деймін да енді жалпы. Мен өзімді де бір кереметпін деп айтпаймын, мен де көп нәрсе білмеймін. Бірақ Қарапайым нәрсенің өзін білмей жатыр. Иә, білмейді, иә. Камила, сұрақ контент түрге барамыз ба сөйтіп? Бармаймын. Саған бұйырып сөйлеп жатқан сияқты. Саған бұйырып сөйлеп жатқан сияқты, Амина. Түсірейікші деп айтсам, мен баратын едім. Түсіреміз деген соң. Ойынан айнып қалдым. Жоқ, просто түсіргім келмей қалды. Енді тамақтамасқа қандай жерге Менде апаратын мынандай ойың күдік бар? болды. Менде мынандай күдік бар. Бұл жобаға контент үшін келді ма деген ой болды.
Сен үшін емес. Не ойлайсың? Мен не ойлағанда видеода қар жауып тұр, қардың жауғанына қанша күн өтіп кетті, содан кейін әлі кездеспеді ма деп тұрмын. Сол ба? Видеоны сөйтіп тұрар сені тамақтануға апармай жүр ма? Болмады ма тамақтанбады? Мүлдем. бір рет машинада Оның өзі қолдаушылар әкеп берді. жоқ Бір рет алып келді. это оны өзім жедім. Қашан апарамыз? Не? жоқ ең басты ниет қой бүйтіп апарып берсе өзім ақ бірдеңесін қыламын ғой ана жақта деп қалжыңдаймын бәрібір үйден ішіп алып тамақ. Қызың көңілін қалдырыпсың ғой тұрар. Бүгін иіп төгіп тамақ әкеп беремін деші. Бүгін иіп төгіп тамақ әкеп беремін деші. Ас болсын. Үйге неге көңілің толмады? көңілім толмағанда емес, просто қиын сұрақтар. Өте қиын, даже оны деген елестетіп бір логично ойлап қоя алмайсың. Бәріне Басқаларға келген сұрақтар тоже өзі үшін қиын болды. жоқ, енді менікі вообще ешкім білген жоқ қой. Кім білді? Мен білмеймін, мен тупицамын ғой. Бүйтіп мұхитта айналып келген саяхатшыны айтсаңызшы. Жоқ, ренжімесін, қыздардың бәрі молодец. Мен күшті, бұлай ақылды ойламаппын. Сұрақтар ауыр емес барлығы, Нормально. Сен жауап бере алмай қалам дейтіндей сұрақтар бар ма арасында? Мысалы оюды білмеймін мысалы. Ойды білмейсің. Тағы? Тағы нені білмейміз. Мысалы қыз балаларында қайын жұрт деген өз жұрт деген нәрсені мен мысалы примерно өз ұлдар жақтан білемін да, ал қыздар жақтікінде былай наоборот керісінше екенін мысалы бүгін түсіндім. Бұрын анау еститіндігін ал әке-шешесіне айырылып қалған ағамыз бар түгін да, соның қарындасы бар. Сол айтатын қарындастар ғана бар, сол айтатын түгін 6 қызға 4 күн болды. 6 қызға 4 күн болды үшін ғана жүрім деп сендер не істеп жүр. Әйтпесе ертең келмей ме енді өз үйіне келген кезде әкесі жоқ, не шешесі жоқ, 6 қызға 4 күн болды деп Мақал материалды жақсы білесің ба? Мен жалғыз деп ойламадыр, мен артымда адамдар бар. Дико? Таныстыруыңды Али жазып берді. Киіміңді Бану көмектесі. Сен қандай? Бану не істеп көмектесін? Мен заттарды алуға көмектестім. Одан кейін мені сұрады, мынандай образ дейін сияқты. Соған көмектестім. И все болды. Кеше просто қалай шығады екен деген ойым болады ғой бәрібір. Сол кезде қобалжып жүргенмен басқаша түсініп кеттім. Сен идея тастадың. Мен өзі идея тастады, қалай болады екен деп. Енді мен тігетінімді біледі ғой, сол сұрады, мен айттым. И сен тігіп бердің, а? қолда ине ұстаған жоқ. Қолда ине ұстаған жоқ. Сен сұрақ жауапқа дайынсың ба? 50-50 шынымен андай. Бәрібір ортаға шыққанда қобалжитын сияқтымыз. Элементарный сұрақтан қойын. Қазақ хандығы қай жылы құрылды? Ойбай, ондай қазақ хандық туралы болмайды ғой. Жоқ, болмаса да, мысалы, білетін шығарсың қазақ Білейін деп хандығы. айта салам, білмесем. Білмейсің. 1465-1466 жылы. Жасы 20-да. Мен 27. Мен 27-темін десеге. Керей мен Жәнібек құрды. Маған болады десең. Тудың авторы. Шәкен Ниязбеков пен Нұрсұлтан Назарбаев. Тудың авторы Шәкен ғана. Шотан Аман Уәлиханов. Шота Уәлиханов. Шота Уәлиханов. Араластырып жүрдіңдер ғой? Шәкен Ниязбеков. Шәкен Ниязбеков пен Шота Уәлиханов қой. Бірақ кісі. Шәкен емес, біреу-ақ. Бұл елтаңбаның несі емес па? Шота Уәлиханов деген, иә? Онда орын ауыстырып алдық. Онда Шәкен Ниязбеков. Қазақстан Республикасының алғашқы президенті толық аты жөні. Нұрсұлтан Назарбаев. Әбішұлы Назарбаев. Ассалаумағалейкум, Али, қалайсың? Кеше залға барсын, Янаның сезіммен күресуге бардың ма, әлде қалай? Янаның сезіммен күресуге бардым. Бірінші өз өзіммен күресейін дедім. Сосын екінші нәпсіммен күрестім. Одан кейін Янаның сезіммен. Қалай ойлайсың, алдындағы бәлкім таңдауымнан қателескен шығармын деген сөзі кешегі сенің сөздеріңнен кейін өзгеруі мүмкін бе? Мүмкін. Өзгертеміз. Иә, бетіміздің ғой. Қатты қырсық қалған жоқ шығар деп ойлаймын енді бұны. Қатты сезілмейді қырсық қалғаны. Қайдан танысып қалай етіп жатыр? Таныстық, енді жақсы. Бүгіннен шығып жатыр ма? Асхаттың өзіне жалпы былай келсек, өте күшті кісі, негізі өте
Қашан медициналық тексерілісте болдың, құралай? Бір рет августтың сентябрьге таман тексерілдім. Өкпемді, өзімнің менің жеке врачым бар. Сол врачыма барып флюорография, жаңағы өкпенің толықтай тексерілуі, рентген барлығынан өттім. Тіпті менде гемоглобинім төмен екен. Гинекологқа тоже. Именно мен өз жағымнан, қай жағынан жаңағы. Білмейсің енді іште болып жатқан, іште не болып жатқан біз ашып көре алмаймыз ғой. Сырттан мысалы жара шықса, ладно, сырттағын көресің да, например. Сол себепті өзіңе сәл күмәндансаң, күмәнданбаған күннің өзінде де айына 3 айдың ішінде енді 3 айлап дегенде 3 айлап емес, мен бір 5-6 айлап емделуді қолдаймын. Барлығы дұрыс па екенін сенде? Менде жоқ. Өкпеме салқын тиген екен. Жазда, ойлаңызшы, жаз ғой, сентябрьде күн жылы кондердан салқын тиіп, мен оны ангина деп ойлап, оказывается пневмония болған. Қазір салсың, е? Қазір пневмония емдедім, Сен қай жерінде емдеттің? Мен негізі былтыр жылы операция түскен ғой. Сол кезде кішкене денсаулығыма зақым келген. Сол үшін ба деп ойлап, мен нақты ол нәрседен болған білмеймін, тексерілуге бардым, полный тексерілдім, МРТ, КТ, полный қан анализдері, УЗИ барлығына түстім. Менде гемоглобин аз шықты, қалған барлығы жақсы шықты. Дина, не болды, неге көңіл күйің жоқ бүгін? Екі күн, екінші күн қатарынан осындай бір андай болып жүр. Күліп жүретін Медина жоқ сияқты Дайындық бар. Андай сұрақ жауаптан қорқып жатсың ба? Қорқып жатқан жоқпын. Болады, білетін нәрсемді айтамын, білмейтін нәрсемді білмеймін деп айтамын. Мен ондайға ұялмаймын. Дайындық бар, сол түсінуге болады. Жаңа Айттым жаңа. екеуінде. Ашылып сөйлесуге уақыт болып жатыр ма? Тұрардың ренжуі бар екен. Внимание бөлмейсің дейді. Мен оны байқадым негізі. Машина келе жатамыз ғой, күле отырады да, мен осылай түрме отырсам, түрен сразу жинап алып дейміз. Саған көңіл бөлмейді ма? Мен емес, маған көңіл бөлмейді. Кішкене, понимаю, с пониманием отношусь. Дайындық барысында 2 күн ғой, соңғы 2 күнде оған ешқандай реніш жоқ. Нормально. Сайып бітсе, жақсылап отырып сөйлесеміз. Дейсіңдер ала. Жауап беремей жатқан сұрақтың жауабы, Бағдәулет? Бір-ақ жұрты болады, өз жұрты болды. Өйткені қыз жат жұрттық деп айтады. Қыз кетеді, болды, өз жұртынан барады. Жат жұрттық деп айтады. Миымыз ашып кетті, бәрін дұрыс емес деп жатыр ғой. Көміс ашпағаннан кейін білмей жатыр. Енді мен отырып сол жат жұрт деген шығар деп тұрмыз. Қанша жұрт бар? Өзім үшеуді ойлаптым. Қайын жұртың, нағашыларың, и папаң туысқандары. Папаң туысқандары қандай жұрт? Білмеймін, ит біле ма? Ит біле ма деген